2013 жылы республикалық бюджет шығысының көлемі 6 триллион 200 миллиард 300 миллион теңгені құрайды. Бүгін мәжілістің қабырғасында 2013-2015 жылдарға арналған республикалық бюджет заңнамасының жобасын толықтыру кезінде қаржы министрі Болат Жәмішев осылай деді. Бұл қыруар қаражат 2014 жылы 6 триллион 466 миллиард теңге, 2015 жылы 7 триллион 124 миллиард теңгеге өседі. Шығыстың негізгі басымдықтары әлеуметтің әлеуетін арттыруға бағытталып отыр. Себебі келер жылғы шығыстың 39% осы саланың үлесіне тиесілі. Аталған заң жобасын депутаттар бірауыздан мақұлдады.